Kumbatlı kurermen, sizlerde Respublika kunmen kuttuktaymız. Bugün biz berekege oray, nanday patriotlar korabı atı şağın eksperiment ötküzüp kürmekbiz. Oyunun şartı boyunca, kala tırgındarı mına jasikte jasırılgan arnaya tapsırmalardı orındau kajet al jeğimpazımızga kışıgırım sıyılgımız da bar. Endişe, iske sat. Осы мерекеге орай біз мынандай патриоттар қорабатты ойын өткізіп жатырмыз. Мына қорапшада арнайы жасырылған тапсырма бар. Сіз қаншалықты еліміздің патриоты екенсіз? Дұрыс сұраққа жауап берсеңіз, шағын сыйлығымыз да бар. Мемлекеттік елтаңбаның оң мен сол жағында орналасқан аңыз кейіпкерін атаңыз. Рахмет. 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 Мақал мәтел жалғастыру туған жердің қадірін шетте жүргенде білерсіз. Керемет. Дұрыс жауап беріңіз. Әуенді жалғастырыңыз депті. Арайлап таңым. Күнім, нет. Это бриф, оно не. Арайлап таңым. Арайлап не сіз бі? Дальше не знаю. Іштен алып шығам ба еле қалай? Е, қолыңызды салып, сала беріңіз кәдімге. Қағаз алып шығам. Қағаз алып шығасыз, иә. Не түсіпті ғанеке? Мақал мәтелді жалғастырыңыз. Отансыз адам. Отансыз адам. Құрамызды бір шайқан жүрейік. Сала беріңіз. Ой, дауыстап оқып жіберсеңіз, не деп тұр? Орталық Азиядағы ең үлкен театр. Балет театры. Иә, дұрыс. Атауы бірақ қалай? Астана опера. Иә, дұрыс айтасыз. Орталық Азияда ең үлкен театр ол бізде Астана қаласында орналасқан. Көп тудың желбірегені. Әуенді жалғастырамыз деді, иә? Одан желбіреген. Айта берсе, алмас. Жаныма қуат береді. Ұмытып қалып тұрмын, бірақ білемін. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңба авторы кім және оның бейнесін сипаттап берсеңіз. Ал кім екен? Авторы Жандарбек Малибеков. Иә, дұрыс. Енді елтаңбаны сипаттап берсеңіз, жалпы түр сипатын. Бізді елтаңба шаңырақ бар. Екі жанын екі пырақтар тұр. Сосын төбінде жұлдыз бар, астында Қазақстан деген латынша жазу бар. Қолыңызды салып көріңіз, ішіне қандай сұрақ сізге түседі, ал көрейік. Ал қап, дауыстап оқып жүрсеңіз. Қазақстан қандай халықаралық ұйымдарға мүше? Есімде ол Біріккен ұлттар ұйымына кіреді, сосын ТМД-ға. Осы, иә? Вот осы. Есімде осы ғана бар. Эксперимент өткізіп жатырмыз. Жалпы сіз қаншалықты еліміздің патриотысыз? Патриотсыз деп айтасыз ба? Ал енді тексеріп көрейік. Көрейік. Мақал мәтелді жалғастырыңыз дейді. Отансыз адам, бұлбұлсыз орман. Негізі дұрыс, бірақ ормансыз бұлбұл. Бірақ бұны да біз есепке аламыз. Құттықтаймыз, сіз де жеңімпаз атандыңыз. Бүгін сіздің туған күніңіз екен, соған орай міне біздің шағын эксперименттің жеңімпаз атандыңыз. Міне бізде кішігірім сыйлық. Рахмет. Құтты болсын. Қазақстанымыз, тәуелсіздігіміз мәңгі жасасын. Туған жердің бөбегіміз, туған елдің бөбегіміз, өмірге еркелеп көңілді өлкеде қараймыз келер күнге туған ел. Еліміз тұрыш, халқымыз аман болсын. Отанымыз абыройлы асқақтай берсін. Еліміз көркейе берсін, еліміз тыныштық болсын. Жақсыларға ең бастысы байлық, денсаулық тілеймін.